Жалпы осы есірткінің кесірінен талай жанның тағдыры талқан болды. Күрес жүріп жатыр, бірақ кесапатты тамырмен жою мүмкін болмай тұр. Биылдың өзінде Қазақстанда 30 тонна есірткі тәркіленіп, 3000-ға жуық қылмыстар келген. Әлгі 30 тоннаның 150 келісі героин. Бүгін Астанада Қазақстан, Ресей, Армения, Беларусь, Қырғыз және Тәжіктің құзырлы орган мамандары бас қосып, осы саладағы әріптестікті тереңдетуге келісті. Өйтпеске шара жоқ, әлемде есірткі өндірісінің көлемі артып келеді. Әсіресе жақын жатқан Ауғанстанда. Спайстар мен қоспа түріндегі синтетикалық есірткілердің де саудасы тыйылмай тұр. Снижение поставки героина. Героин тасымалы азайған кезде наша шегетін адам басқа түрлерін іздей бастайды. Біз енді синтетикалық есірткі белең алады деген болжам жасап отырмыз. Қазірдің өзінде ондай деректер бар. 31 қазанда жыл сайын өткізілетін көкнар операциясын аяқтадық. Көрші елдермен байланысты нығайтсақ, бұл қылмыспен күресте оң септігін тигізетініне сенемін. Мировая проблема. Есірткі өндірісімен айналымы қай елге болмасын үлкен қауіп төндіреді. Есірткі саудасы жыл сайын әлемде өршіп келеді. Ауғанстанда оның өндірісі әлдеқашан жолға қойылған. Биыл олар рекордтық көрсеткіште есірткі түрлерін шығарды. Сондықтан қай мемлекетке болмасын қысым жасалып отыр. Бүгінгідей бас қосуда кеңесу күн тәртібіндегі мәселені жан-жақты талқылауға мүмкіндік береді.